Өткен жылмен салыстырғанда өрт саны бұл 9% артып отыр. 594 өрт оқиғасы тіркелген. 41 адам тілсіз жаудан көз жұмса, 37 тұрғын жарақаттанды. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше 9 айдың ішінде келтірілген материалдық шығын 215 миллион тегеден асады. Тақырыпты әріптесім жалғастырсын. Соңғы аптада облыс аумағында 10 өрт болды. Петропавлдан бөлек Айыртау, Тайынша, Маңжан Жұмабаев, Есіл, Жамбыл және Мамлют аудандарында да оқыс оқиғалар тіркелді. Жалпы облыста болатын өрттердің басым бөлігі тұрғын үй секторына тиесілі. Биыл болған 594 өрттің 425-і жеке тұрғын үйлерде тіркелген. Сондықтан мамандар үй-жайларда өртті анықтайтын дабыл қондырғыларын орнатуға кеңес береді. Оны әрбір адам өзі орнатуға болады, және де оны сатып алу. Яғни жаңа коллегам айтқандай интернет жүйесі бойынша сатып алуға болады, және орнату оңай. Датчик пеш тұрған бөлмеде орналастырады. Сондықтан өзінен өзі, егер түтін бірдеңе шығатын болса, пештің өзінен жұмысын атқарады өзін. 2019 жылдан бастап өңірде 1364 қондырғы орнатылған, оның арқасында 2 отбасы ажалдан аман қалған. Сондай ақ баспасөз брифингіде Мамлют ауданы бойынша төтенше жағдайлар бөлімінің басшысы 9 айды қорытындылады. Жыл басынан ауданда 18 өрт болған. Если брать по статистике и сравнению с 2020 годом, то здесь наблюдается снижение количества пожаров на 14%. Өткен жылмен салыстырған өрттің саны 14% азайды. Тынымсыз еңбегіміздің өрттің алдын алу бойынша профилактикалық жұмыстарды жиі өткізгеннің арқасында осындай көрсеткішке жетіп отырмыз деп есептеймін. 18 өрттің көбі жеке тұрғын үй секторында болды. Аудағы баспаналар 70-80 жылдары салынған. Үй иелеріне электр сымдарын ауыстыру қажет екендігін қаншама айтылғанымен елемейтіндер бар. Сондықтан көп жағдайда сымдарының тұйықталуынан өрт шығып жатады. Өрттің шығуына көп жағдайларда адамдардың немқұрайлығы себеп. Мәселен, жыл басынан Мамлют ауданында бір адам мерт болды. Ол темекі тұқылынан тараған. Жанбота Естайқызы, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.